Достар, сіздермен бірге мен, Ерасыл, Джокер YouTube арнасы. Мен бүгін өз аккаунтыма обзор жасайтын боламын. Мен бірінші обзорымды профилімнен бастасам деп ойлаймын. Біздің менің профилімде міне, так, алты пропускым бар. Және міне, менің статистикам аз. История стрим дейді тағы. Және мен персонаждарымды көрсететін болсам, так, міне, А 124 бар, Джозеф, Лаура, Вуко, Мако, Антонио, Каролина, Мигель, София, Тимур, Максим, Лиза, Никита, Келли, Оливия, Эндрю, Форд, Эва, Адам. Мына үш персонаж жоқ, олар маған основной керек емес. И складты көрсететін болсам, біздің складта міне, мынау бар, дьявольский охотник бар, мынау пропуск, шляпа, мынау скелеттің наборы бар, инкубатор бар, тағы мыналар бар әртүрлі. Мынау осы инкубатордың біріншісін түсіп алдым. Ой, кешіріңіздер, достар, шығып кетті. Мына осының наборы бар, тағы мынау бар. Бұны енді не істеу керек, қазір істей салайық, көрсете соңында. И міне, мынау неге мынау бар, түсіріп алғам джекпоттан. Және мына элитный пропуск бар, мынау бар, пустынный деген мынау бар. Міне, шақырмай тұра тұрыңдар, достар. Мынау дьявольский охотник дейді, осы пропуск. Міне, осы пропускта менде 298 медаль болды. И нені түсіріп алдым, достар? Блин, алмазный джекпот түсіріп алдым. Тағы не бар көрсететін? Мынауды до конца соңғысын алып үлгере алмай қалдым. И неден, новыйдан шыққан не, наслаждение возвращается, осыны түсіріп алдым. Мынау бар, мынау бар, мотоциклист бар, міне, бульдог хранитель. Осы менің любимый наборым негізі. Және не бар тағы? Мыналарды көрсеттім, көрсеттім. Мынау бар, техника бар және команда Мигельдің наборы бар, мынау бар. Киімдер өте көп менде. Да, мынау, мынау, мынау. Тағы бізде мынау бар, мынау бар, обмен жасап алғам. И техника набор, ой, бар. Мыналар енді простой киімдер, мән бермей ақ қойыңыздар бұларға. Өйстіп көрсете беремін, иә, достар. Тағы шалбарлар бәрін көр, техниканың асты бар, юнец топ бар. Және аяқ киімдерге, енді аяқ киімдер, солардың аяқ киімдері. Міне, екі набор бар ұлға осындай. И лутбокстар енді обычный. И мына набор бар, қыздікіне түсіріп алғанмын бұны, бірақ ашқан жоқпын. Расходник не, негізі екіншісіне ауыстырайын деген, сосын бір камень эволюция жетпей қалды, сосын өкінішке орай ауыстыра алмай қалдым. Раскачкада мына екеуі тұр. Және коллекцияға келетін болсақ, біз коллекция енді нормально болады. Оружие аз енді, навсегда жоқ. Аватар, өзіме осы аватарлар ұнайды. О, рюкзактар, міне, біреу, екеу, үшеу, әртүрлісі бар. Әсіресе мынау да әдемі. Мынауды пополнениеге алғам. Мынау, мынау тегін берді мыналарды. Және мынау бар, мынау алдын жолы тегін берді бұны, енді білесіздер бәріңіз. Артық дауыстар шықса, ренжімеңіздер. Вампир, вампир, мыналар бар әртүрлі. Міне, мынау элитный пропусктардікі. Парашют енді онша қатты қызықтырмайды мені, бірақ сонда да нормально. Ставка, мынау бар, мынау бар. Мынау енді неден бері, событиядан. Таска бар деп айта алмаймын, өзіме аз сияқты көрінеді. Енді оружие болса, 45 күнге мынау бар. Мынау 22 күн. Май, мынаумен кем, бұдан енді навсегда түскен жоқ маған. 5 күн қалды. И мынау бар. Мына екеуі пропусктан онша қатты қызық емес. АВП бар. М14 дробашқа екі скин бар. Ол екеуі де навсегда. АК-ға мынауды түсіріп алдым. Джекпот алдын жылы болды ғой. Соны навсегда түсіріп алдым. Skyline. Лиловый ужас бар мына М14-ке. Скар Купидон 43 күн. Бұл енді навсегда түсіре алмадым, өкінішке орай. М40 механический 3 күн қалды. Мынау ауыстырып алдым. И мыналар. СКС. Тағы коряк біреу ғана, пропусктан берді. Граник мынауды неге істеу керек. И үш не бар. Фамас. Мынау XM8 Спасқа үш скин. Маған северный Спас ұнайды. М60 бар, Петух бар, АН94 бар, гранаталар енді. Онша қатты қызық емес қой. И байк түсіріп алдым мына элитный пропусктағы. Эмоция біреу, екеу, үшеу, төртеу. Мынау бар, мынау бар, мынау бар, әсіресе өзіме ұнайды. Повторяй за мной. Яростный удар бар. Мынау бар. Боевой танец. Задний фляг атады. Мынауды пополнениеге ма неге берді. Мынауды мынау не элитный пропусктікі. И мынау диджейдікі. Болды. Так, питомец. Не бар? Сиба Нью, Сиба Ину бар, мыналар жоқ. Пантера бар. Панда бар. Так, не көрсетемін тағы? Болды, достар, осымен видеомыз аяқталды. Сіздермен болған Ерасыл, Джокер YouTube каналы. Сау болыңыздар.